Жылқыдан асқан мал бар ма, биенің сүті сары бал, қымыздан асқан дәм бар ма? Ақтамберді жыраудан қалған ұлағат бұл. Ал тарих атасы Геродот есте жоқ ескі заманда сақтарын сүйікті тағамы бие сүті. Олар оны құпия ұстайды, жариялаған адамның ек көзін ағызып жазалайды деп жазған. Десек те қазіргі таңда қымыздың жасалу жолдары бүкіл әлемге тарап кетті. Айта кету керек, елімізде ауруға ем, сауға қуат беретін бабалар ішкен бал қымыздың өндірісі қарыштап дамып келеді. Армысыздар, ардақты ағайын, сіздер Қайырбек Жәйлібекұлы мен Өнім кезет бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Бізде ұлттық сусынды ұмытпаған, керісінше ұлықтаған ұлтжанды азаматтар көп. Сол көптің ішінен суырылып шыққан кәсіпкер хабарымыздың кезекті шығарылымының басты кейіпкері. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз: бие байлап, қымыз баптаған. Бұл қымыз ашту деген бұл целый ғылым, балам. Мен бір қасық артық құбыға құйсаң, оның дәмі өзгереді оны. Шаруалар айтады, қымыз тез бұзылатын сусын. Оның сақталу мерзімі неше күн, әрі қандай түрлері бар? Үйірілген қышқыл тәтті сары қымыз ауруға ем, сауға қуат дәрі қымыз. Балалары ауырып, неткендер келіп атыр. Терапевт айтты бізге, осында келіп сау мал беріңдер балаларға, сау мал ішкізіңдер балаларға деп жүші жіберіп атыр қазіргі таңда. Дертіне шипа іздегендер емделеме, қымыз терапиясы науқастың жағдайын жақсарта ма? Шөлдегенде жан сарайыңда ашатын шипалы сусын қалай дайындалады? Осында күніне ұзайды, ұзағаннан кейін барып құямыз. Қымызшылар дертке дауа сусынды қалай аштады, қандай тәсілге жүгінеді? Мұндағы тіл үйірер қымыздың өзгелерден бәсі биік пе? Несімен ерекше? Осы және өзге де сауалдарға жауап алдағы минуттарда. Мінсе көлік, кисе киім, жесе тамақ, ішсе сусын атанған жылқының қазақ өмірінде рөл ерекше. Қазақ жаралғалы жылқымен бірге жасасып келеді. Қымызды қазақтан бұрын ішкен халық кемде-кем шығар. Негізі өмірі аттың жалында, түйенің қомында өскен қазақ тәжірибесінен артық ештеңе жоқ. Ата бабамыз биені жасыл желек толысқан маусым айынан бастап сауып, шөп сарғайған күз басы қыркүйекте құлында ғытып желісін жинаған. Міне, осы үш ай ішінде ішілген қымыз нағыз дертке дауа, жанға шипа. Алтай қыстың суығынан байланған барлық дерттен үш айғы бие бау айықтырып отырған. Кей мәлімет бойынша қазақтың жыл сайынғы шипажайы да осы болған екен. Баяғыда мен бір әжем айтып еді, ана есер болмай, ер болмайды деп. Бұны өзім, мен өзім жылқын жақсы көремін. Бүгінде мен елдім, мына мен көшпеген жылы жылқы көп тұғым, мына Ақше деген ауылда, мына осы ауылдардың қазір жылқы балам мұны азайып барады. Мұнда біз қымыз ішпей отырып тұра алмаймыз. Біз мына ең сусынымыз осы болды. Жылқыға жақын малымыз ғой. Әдіресе біздің мына жылқы. Біз жылқы, біз айтамыз ғой, мына тай қолындай тебісіп өскен біз дейді. Сонда біз енді төбелесіп өстім деп айтпайды ғой. Тай қолындай деп жылқыға теңейміз ғой бәрінде. Біз жылқы, біз ат үстінде жүрген адамбыз ғой өмір бақи. Мұншама жерді бізге кім берді? Жылқының күші, жылқыны айту керек. 62 тамырына мынау, ейіп мынау шығып аққан осындай құдірет малдан мынау сүт деген мынау. Енді адамға қалай бұл күш бермейді? Жылқының еті мен сүті жақпаған адам өледі ғой. Ата кәсіпті ардақтап, оны игерген, мал бағып, сәйгүліктерді баптаған Өтеміс аға киелі де текті жануарларды бағудың өзі үлкен бір шаруа дейді. Десе де ет үйреніп кеткен, өйткені осы іспен бала кезінен бері айналысып келеді. Атадан мирас боп қалған кәсіпті бүгінде жаңғыртып отыр. Өзім жаңа айттым ғой, мен Жамбыл облысында Мойынқұм ауданынан көшіп келдім. Оны Ұланбел ауылынан. Біз мына өмір бақи мен жылқы баққан. Біз анау арқаға малайдайтын тұрмыз, 3 шақырым жер. Қайтадан сол Жезқазған облысының жеріне барып жайлайтын тұрмыз алда. Енді бұл жаққа да мен 2003-те көшіп келдім. Осына Алматы облысы Ақши ауылы мына Өсейден 3 шақырым жерге. 2003-те келгенде Өсейден бір күйгесінде сол бұрын кәсім біз жылқыстадық, түйе ұстадық. Енді бізге шаруашылық қой бізде. Мына әтерсе мына жылқы малы балам қиын. Мына екінің бірі ұстай бермейді. Ақсақалдың көшіп келгеніне 13 жылдың жүзі болыпты. Осы күнге дейін оның есімі мен тіл үйірер сусыны туралы естімеген жан жоқтың қасы. Осылайша дәмі бал татитын қымызымен аты шыққан. Әрбір сауын мезгілінде үйінің маңына күніне 4-5 рет жұрт жиналып, абыр-сабыр болып жатады. Яғни дертіне шипа, деніне саулық іздеген жандар осы жерге келеді. Өйткені мұнда жұпар иісі танауыңды жаратын биенің жаңа сауылған саумалы мен ауруға ем, сауға қуат дәрі қымыз бар. Үзбей қымыз ішіп жүрген емделушілер қатарында тіпті қатерлі ісіктен айыққандар да болыпты. Мен өзім оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан ауданынан қаласынан
осы ағаның үйіне келіп саумал ішкеніме биыл үшінші жыл болады. Биылдың өзінде мынау бір айдан жуық болды. Ішіп жатырмын, ем болды. Бауырыма, қан диабетіме, ұйқы безіме деп докторлар не қойған. Қазір жақсы, ешқандай не жоқ денсаулығымда. Барып тексерілген кезімде барлығы дұрыс болған денсаулығым. Сұрады неден деп айттым, осындай жерде осы ағаның атын айтып өтемін саған дейді. Қарасай ауданы Қошмамбет ауылында саумал іштім, содан жазылдым деп. Айтпай, содан бері жақсымыз енді. Қымыз саудасы әсіресе жазда қызады. Бұл үлкен бизнестің көзіне айналмаса да, көл-көсір пайда келмесе де, ауылдықтар ұлттық дәстүрді жалғап жүр. Көп келді балама, сауған берді, уызғымыз дейді ғой. Мынау Алтай жетеге дейін бұл уызғымыз болады. Шөп қалай мына сарғайып атыр, енді бұны сарғымыз дейді. Бұл шөпке байланысты бәрі. Ол кезде уызғымыз дейді, шөптің өзінен сөл ағып тұрады ғой, сүт ағып тұрады ғой. Шөпті онда уызғымыз дейді. Бұл мың түрлі шөп жейді ғой балам. Аяғы бос қой, көрдің ғой, айдап кеп атыр. Жылқының өзі ана емделеді ғой балам, ауырғанда. Әне, бұл етекеш етті жіберсең бар, өзі бір емделіп келеді. Жалпы ана қымыз ішсем бар ғой. Біреулер келеді, мен давлениемді дейді. Ей, мен айтам, ей, давление болсаң қайта мынаны ішсейші. Өседі жатты бір 10 күн ішші, сен давлениең бар құрайды. Мына тамырдың бәрін ашады ғой уже. Денедегі тамырдың бәрін ашпайма мынау қайта. Әдеген ол тығылып тұр ғой тамырдың бәрін. Бір аптадан кейін ашады. Денедегі желдің бәрін қуып шығады мынау. Мына қымыз. Сенің уже мына қан айналымың күшейеді, жүрегің жақсы дейді. Жүрегің жақсы дегенде сен мынау тамақты уже ана жей бастайсың. Жүрекке байланысты ғой бәрі. Асқазанда уже жұмыс істейді жақсы. Қымызды көп ішу керек. Бүкіл аурудың бәрі 40 түрлі ауруға ем бұл. Бұны ішкен адам сергек болады. Дене сып тұрады. Амандасқанда белгілі өзі алақанынан. Қымыз ішкен адамның, жылқының етін жеген адам. Алақанында сып тұрады ол адам. Біз жылқы мінезді адамбыз ғой біз. Біз қазақ жалқы жылқы мінездіміз ғой біз. Айта кету керек, бұл ауылдың қымызы қоспасыз, ескі тәсілмен дайындалады. Тек арнайы тапсырыс беріп, үйден келіп алып кететіндерге сатамыз. Базарға шықпаймыз дейді. Себебі? Бірақ базарға біз ана сатпаймыз. Үлкені бір қолдан өткесін, бұда ан сапа болмайды. Болды ғой. Нақты алатын ба береміз, болды. Мен осы жерден сауам, мені елдер алып кетеді. Мен базарға шығармаймын. Енді базарда қымыздың жайын айтайын балам. Базарда қымызға бар ғой 350 теңге. Оның 50-де 50 бар қымыздың, 30-да 70-і бар. 30% қымыз, 70% ашымық, күріштің суы. 50% қымыз, 50% ашымық. Қымыз негізі балам 3 күн. 70-дегінде бұл қымыз емес болды. Бұл әшін суда бір болды. Бүкіл қасиетін мынау жоғалтады 3 күннен кейін. Міне, дайындады 3 күн ішінен шығып қойын керек. Бұл, бұның ұшқандай пайдасы жоқ. Әргім өзіне әліне қалап малыстау керек. Бізге 45-ден артық мес таймаймын. Уже сапасы төмендеп кетеді балам. Бұл ақша қызыққан мен әр жұмыс ана сапалы болу керек балам. Білмей ме? Өзінің бір нормасы болады ғой. Сондай болу керек. Одан асқасын, ода сапа болмайды. Қымызда бұзылады. Адам көйіп кетеді ғой. Мысалы, мінекей, мен кемпірім аштады, келінім аштады. Басқа адам аштамайды ғой. Міне, өзі біздің үйдің дәмі мынау. 50-60 жылдан бері біз осы дәмді қана ішеміз қымызды болды. Әр үйдің өзінің дәмі болады. Біреулер ашығып ішеді, үй ішімен ашығып ішеді. Олар семьясымен жүрген солай. Ата бабасы сондай ашығып ішеді, сол ашығып ішеді. Солай аштады өздері. Қымыздың құндылығын әрі оның емдік қасиеттерін жете түсінген балабақша меңгерушілері ас мәзіріне ұлттық сусынды енгізген екен. Қымызшылардың айтуынша, мұндай ұсынысты іргелес орналасқан бөбекжай басшыларының өздері жасаған. Сөйтіп, саумал үшін таңмен таласа келеді екен. Біздің мына қымызымыздың сапасын, пайдалы тұстарын қазір балабақшаларда біле бастады. Осы жақын маңдағы балабақшалардың не басшылары өздері ұсыныс жасап бізге келіп, таңертең жаңа шыққан қымызды күнделікті балаларға беруге алып отыр. Менің ойымша ол өте дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Өйткені балалардың иммунитетін көтереді. Өзіміздің балаларымызда бірдей қымыз шуатпен өсіп жатыр ғой. Сол сияқты балаларға өте пайдасы көп деп ойлаймын.
Қымыз дайындау да бастапқы жұмыс осы жерден басталады. Яғни бұл жерде биелерден сүт алынады. Бір биені сауған өзінде одан 1-1,5 литр сүт алынады екен. Жалпы айта кету керек, бие сүтінің өзі дәрумендерден кенде емес. Сондықтан да бұлар дертке дауа саналатын шипалы сүт адамдарды түрлі аурулардан емдеп жатыр. Әсіресе қамбар ата тұқымының сүтінде адам ағзасына пайдалы С дәрумендері көп. Ол жүрек қан тамырлары мен қант диабетіне таптырмас ем. Ғалымдардың сөзіне сүйенсек, бие сүті мен ана сүтінің құрамы өте ұқсас. Еуропалықтардың бұған ерекше мән беріп отырғандығы сондықтан. Яғни сиыр сүті қосылатын балмұздақ, йогурт секілді дәмді астардың бәрін бие сүтінен де жасауға болады. Кейінгі жылдары Германия олимпиадаға баратын оғландарын қымызбен баптайды деседі. Бие сүтінен түрлі дәрумендер жасап, спортшыларын дайындайды екен. Мінекей біз бие сүтін алдық, енді қымыз дайындаудың екінші кезеңі іске асады десек те болады. Жалпы қазіргі таңда сусын әзірлеудің екі тәсілі қолданылады. Оның бірі сүт өңдеу зауыттарында өнеркәсіптік әдіс ретінде іске асса, екіншілер, яғни мұндағылар дәстүрлі түрде әзірлейді. Ол қалай жүзеге асады, оны бізге Мария апа түсіндіріп береді. Сәлеметсіз бе, апа? Іске сәт. Міне сізге сүтті әкелдік, енді жұмыс қалай қарқын алады, не істейміз ары қарай? Қазір мен бұл қымыздың қалай дайындалатынын түсіндіріп беремін. Бірінші жұмыс, біз мынау күбіні жақсылап жуып аламыз. 90 градус су құямыз. Ішіндегі микробтарын, нелерін өлтіру үшін бір 20 минут суды жақсылап қойып қоямыз, бетін мықтап жауып. Содан кейін барып ішін әбден жуып төгеміз де, осы күбіні кептіреміз. Кептіріп болғаннан кейін аламыз да, мынау тобылғы деген шөп, сол тобылғы деген шөпке мынаның ішін құйрық маймен жақсылап майлаймыз. Апа, ол не үшін қажет? Не үшін майлаймыз? Ол май ана ысты жақсы ұстау үшін қажет. Мына піспегінде майлаймыз. Соны әбден майлап аламыз да, содан кейін екеуін ыстаймыз енді. Дайын болғаннан кейін мұны ыстаймыз. Сосын? Ыстап мынаны жағамыз. Апаның айтуы бойынша, бұл тобылғы тек қана күбіні микробтардан залалсыздандырып қана қоймай. Сонымен қатар, оның адам және жануарлар денсаулығына қажетті тұстары көп. Жамыға ұстаймыз, мынаның инфекция микробтарын өлтіреді. Тобылғы деген шөп бұл. Яғни қымыз дайындауда тазалық сақтау басты назарда. Тазалық сақтау өте бірінші орында тұрады. Бұл өзі қымыз өте тазалықты сүйеді. Бұны күнде 90 градус суменен мына күбіні жумасаң, көп дәмі шығып қалады. Енді мынаны ұстаймыз. Қазір мына ішке дезинфекцияланып, іші обработка жасалынып жатыр. Ішінде қуыс-қуысындағы микробтардың бәрі. Қанша уақыт тұрады үстіп? Осыменен біз мынау қатты жағып аламыз да, бір 20 минут қойып қоямыз. Соны көтеріп, бетін анадай түтіні шықпайтын қылып тағып қоямыз. Осында күніне мұздайды. Мұздағаннан кейін барып құямыз. Күніне таңертең бір рет. Мынау енді қазір дайын болды. Мінекей жарым сағат тұрды. Енді бүйтіп. Содан кейін енді мынау қазір күбі уже мұздады. Мұздағаннан кейін бірінші бұған бір шелек мысалы сүт құятын болса, қазір бұған бір 1,5 литр, 2 литр қымыз құямыз. Содан кейін қорын құямыз. Міне, қор. Енді мынау жаңа қорын құйдық қой. Енді осының үстіне сүтті құямыз. Салқындатып. Салқын болған? Қырып кетеді, қорып кетеді. Салқындаған сүтті құямыз. Құйып болдық енді? Енді мұны пісу керек. Піспесе анау қымыз бен жаңағы ішінде қор мен сүт екеуі араласпаса іриді. Бүйтіп пісу керек. Пісеміз. Әр сауғанын әкеп құямыз ғой. Суды. Анау құйған сайын пісеміз. Соны кейін кешке қарай бұны күрте пісу керек. Сауып келген сайын 500-600 пісеміз. Соны кешке қарай енді оны 2000-3000 әр баламыз, келініміз, бәріміз жабылып пісеміз. Бұйтып қанша? Піскен сайын бұл қою болады. Оның үсте дәмі тәтті болады. Бұл қанша минут тұру керек үстіп? Енді бұл ертең кеше таңертеңге дейін тұрады ғой. Ары қарай? Ары қарай қымыз болады, таңертең қотарып аламыз. Жергілікті терапевт дәрігерлерімізде осы балалары ауырып, неткендер келіп жатыр. Терапевт айтты бізге, осында келіп саумал беріңдер балаларға, саумал ішкізіңдер балаларға деп уже жіберіп жатыр қазіргі таңда. Бұл енді әрі тиімді, әрі өте пайдалы тұстары ғой. Қазір сұраныстар, ұсыныстар сондай көптен көп болып жатыр.
Жалпы жылқы малы 4 ай сауылады. Сондықтан қымызды қазақтар жыл мезгіліне қарай атай береді. Ал оның негізгі түрлері мыналар. Уыз қымыз. Бұл бие сүтінің уыз дәмі таралған кезде ашытылған қою қымыз. Сары қымыз жаз ортасындағы шөп әбден пісіп, буыны қатқан кездегі қымыз. Түнемел қымыз мол қордың үстіне сүт қоса отырып, арнаулы торсықта сақталып, 2 тәулік сапырылған пісуі жеткен қымыз. Ал құнан қымыз 3 тәулік бойы ашытылады. Бал қымыз, бал қант секілді тәтті қосып жуасытқан қымыз. Дөнен қымыз 4 тәулік ашытылады. Бесті қымыз 5 тәулік ашытқан қымыз, яғни әбден ашып бабына келген қымыз дейді мәлімет берушілердің басым көпшілігі. Берместің үйінде бесті қымыз да жоқ деген халық мақалы осыдан қалса керек. Ал асау қымыз бесті қымыздан да күшті қымыз. Жуас қымыз баяу ашыған немесе саумал қосылған қымыз. Қорабалы қымыз мол қордың үстіне күн сайын сүт қоя отырып бірнеше күн жиналған қымыз дейді зерттеушілер. Бұл қымыз ашту деген бұл целый ғылым балам. Әнекей. Мен бір қасық артық күбіге құйсам, ол дәмі өзгереді оның. Түмін ауыр айына байланысты болған. Күн мында ыстық болса, күбінің бетін ашып қояды. Оған қорын аз қояды. Сүтті мұздатып барып қою керек. Сонда ана жұмсақ болады да қымыз. Бұл көп бұл қымыздың ашытудың бұл ғылым сәлі. Соңғы кезде сүт өңдеу зауыттарында қымыз дайындаудың өнеркәсіптік тәсілі қолданылады. Бұл әдіс бойынша арнайы ашытқыларды 24 Цельсий градусына дейін жылытып, үстіне бие сүтін қосып, мұқият араластырады. Бұл қоспа күбі тәріздес емен ыдыстарда 2-3 сағат тұрғаннан кейін тағы 1 сағат бойы араласады. Кейін жарты литрлік шын ыдыстарға құйылып, ауа жіберместей жабылған күйде жылы бөлмеде жарты сағат тұрады. Артынша 10-14 сағат бойы 6 градусқа дейін суытылады. Осы уақытта қымыз толық жетіліп, ішуге дайын болады. Ол бөтірге жаққа шыққандай қасиет жоқ. Оның ішіне бөтірге құяды, оған анау бұзылмайтын дәрі қосады ғой балам, мен оны тілін білмеймін бірақ. Ол бұзылмайтын зат қосқасын, ол қасиетін жоғалтты ғой. Бұныңғы 3 күн 4 күнде болды шық қой керек. Жылқының сүтінің қасиеті бұған қазір айран ғой, бұл үйімайды ғой. Басқа сүтке мына там кетсе үйіп қалады ғой. Жылқының сүтінің қасиеті сол болады. Шаруашылықты дамытуда, оны өркендетуде мемлекеттік қолдаудың алар орны ерекше. Үкімет жәрдемдеспесе, ештеңе өнбесет дейді Өтеміс аға. Қымызбен шуат менігі. Мен қымызымды мені 30-45 сауамын, мемлекеттен 1 литріні 60 теңгеден аламын, ана жәрдем аламын. Үлкені бұл тегі берілмейді. Мен шаруашылығым бар ғой енді белгілі мына қалтымда тұр. Оның балам, оның нөмірі болады, оның аны қымызға не береді, оның қағазы көп, жылқыны емдеу керек, соңында жылқыларға да чип салу керек. Осындай сүнгейін мемлекет береді. Болса да ғой, оның бір нелдері бар, келетіндері бар. Сол аламыз енді, биылда алдық қымызға бір-екі рет. Бір жарым миллиондай алдым биыл қымызға. Мемлекеттің көмегі көп. Мемлекеттің көмегі болмаса болмайды балам. Бұны көрдің ғой, қаншама адам жұмыс істеп жатыр. Айтып отырмын ғой, бұның ауыртпалығы. Бұл жылқыны екінің бірі балам саумайды. Бұл өйткені бұл азап, бұны ұрлап кетеді. Түйе шаруашылығым бар, менде бір 20 адамым бар. Қора шығаратыны бар, бағатыны бар, түнде күзететіні бар, шөп салатыны бар. Бұл оңай шаруа емес балам. Бұл бәлендей бір не беріп қанша, бірақ мына мемлекеттің көмегі бізге жақсы болып отыр. Бар ғұмырын жылқыға арнаған қария, отандық ғалымдар әуелі жылқы шаруашылығын егжей-тегжейлі зерттеу қажет деп есептейді. Оның айтуынша, сәйгүліктердің қазақ өмірінде алатын орны туралы ғылыми еңбекте некен саяқ. Өз қандай күшті, үстіне менде 100 шақырым шабасың ғой, шашамайды ғой. Сенің салмағың 80-90 килограмм, бірақ ол шашамайды ғой. Ол оны 40 градусында аязда қардың үстіне жарты метр құлындайды да, орнынан атып тұрады, сүттің емгесін ол денесі қызады ғой. Бұның ішінде спирт бар ғой балам. Басқа малда жоқ қой бұның құдіреті. Құлын емеді жылына, әрбір 2 сағатта құлын емеді. Сол үшін ол жаңа жаурамайды. Міне. Ғалымдар мінекей осыны тексеру керек. Мінекей. Жылқының құдіреті сол балам. Әрбір 2 сағатта емеді. Болды. Бір емі қасымын айдай бер, 30 шақырымға қолай бер жаңа туған құлын. Басқа бұл жер бетінде бұндай мал жоқ. Жылқыдай мал жоқ. Мен жаңа үйірде отырмын ғой, айғыр үйір. Мен сары айғырым бар. Ол отбасы деген сөз, үйір деген сөз. Отбасы. Менің отбасым мен отырған мен едім, бала шағам, немерем бар. Мен ол да сөйтіп өз балаларын бағады. Енді осы айғырдың балаларын біз айғыр қоямыз. Үйткені ол әкесінен тәрбие алады. Шешесі жақсы болса, мына шешесі жақсы етті, оны келесі қалдырамыз өзімізге сауығы, сүтті етті.
Тағы бір мәлімет. 2014 жылдан бері Өтеміс ағаның шаруашылығында жапон ғалымдары зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр екен. Олар әсіресе ойсыл қара тұқымына қызығушылық танытып отырған көрінеді. Мамандардың мақсаты біреу: Қазақстандағы бір өркешті және екі өркешті түйе түлігінің өсіп өнуін зерттеу, оның түрлеріне, қолданылуы мен өнімділігіне назар аударуда. Үшінші жыл ғой бейлен. Енді әлі оны кетіп қалмай көктемде бір зерттеп. Осы тағы келдік осы бір апта болды. Жатыр қазір. Түйені не шөп жейді, қанша шақырым жүреді. Соны бұның қанын алды, жүнін алды. Бәрі сол өзіңді Жапонияға алып кетіп, бұлардың айтысына қарағанда мынау Африкада, мынау Түркменияда, мынау Монғолияда бәрін зерттеп жатыр екен. Соны бәрі енді ана салыстырайын деп жатырмын. Дүние жүзінің түйелерін бәрін. Бір біріне ана туысқандығы бар ма, жоқ па? ДНК-сын тексеріп жатырмыз дейді. Мойнына не байлап жібереді ана GPS. Сонымен түйе кетеді бір 20-30 шақырым жерге. Ертесі соның ізімен кетеді жаяу. Қай шөпті жеді, қай жерге жатты, қанша су ішті, қанша шөп жеді. Енді сол ғылыми жұмыс енді. Жоспарым былай енді, жылқының басын шен көбейту ары қарай. Сол түйені көбейту, осы екеуі ғой енді. Мен сол білетінім осы, мен балаларым үйретіп жатырмын да немерелерім. Кім айтады соған апарып береміз қалаға. А бірақ базарға біз ана сатпаймыз. Өйткені бір қолдан өткізсін, бұда сапа болмайды. Болды ғой. Нақты алатын ба береміз, болды. Әзірге үлкен шаруашылық құруға қол қысқа, бірақ қарап отырмай, қолда барға қанағат қылған ауылдың қоңыр тіршілігі осындай. Қымызды кім ішпейді? Қымыз индустриясымен-ақ Қазақстанның біраз ұпайын түгендеуге, даңқын шығаруға, әлеуетін арттыруға болар. Ташкентті шайханасынан танитынымыз секілді, Астана мен Алматыны, өзге де Қазақ қаласын қымызханасынан танитын күн алыс емес деп сенейік. Рахмет. Кім болсын. Сусын адам денесінің күш қуатын арттырады, көңілін сергітеді, қан тамырларын тазалайды, әрі емдейді. Бұған өзіңіз де көжеткізсеңіз болады. Сонымен бүгін біз шипалы сусының дайындау әдісін көрсеттік, әрі емдік қасиеттерін сөз еттік. Сіздер Қайырбек Жайырбекұлы мен Өнім-кейзет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы.